Армысыздар, қадырменді ТДК 42 арнасының көрермендері. Бұл әдеттегідей сенбілік ашық әңгіме. Бүгінгі біздің қонағымыз облысымызға белгілі шоумен асаба Мұхтар Утесов. Мұхтар мырза, шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Ну, біздің ашық әңгіме бағдарламасының өзі аты айтып тұрғандай, осы жерге келген қонағымыз біздің әрбір қойылған сұрағымызға бүкпесіз ашық жауап беріп отырады. Сіз ашық әңгімеге дайынсыз ба? Даймын. Ендеше мынау біздің бағдарламада мен сізді келеді дегеннен кейін әлеуметтік желіге салдым. Сол кезде бүкіл барлық асабалар айтты, біздің атымыздан осы Мұхтар барсын, біздің мұң мұқтажымызды жеткізсе бірі осы өзі жеткізеді деп. Қазіргі мынау пандемияға байланысты асабалардың жағдайы қалай бүгінгі таңда? Енді шүкірден айырылмаймыз ғой, шүкір дейміз ғой, қазақ болғасын. Қанымызға сіңген салт дәстүріміз бар, бойымызға сіңген әдет ғұрпымыз бар. Бізді кішкентайымыздан шүкір деп айтуға үйретті. Сондықтан Аллаға шүкір дейміз. Әркімнің енді өзінің тірлігі бар ғой. Енді ең басты тірлігін той болғандықтан, пайданы содан тауып отырғандықтан енді көбісінің қолы қысқарып қалды. Қысқарып қалды. Өзінің тапқан табысына қарай көбі дейтін жаңа кредит алады ғой енді. Сонысын төлеу керек болады, енді өз басым өзім де солаймын жаңа. Бірақ та енді жаңағы екі қолға бір жұмыс, өзімізді айналдырып жаңағы былай былай әйтеуір ыңғайын тауып жатырмыз, елмен бірдейміз деп айтамыз. Иә, солай. Жаңа кредит алдық деп қалдыңыз. Бұрын осыдан 2-3 ай бұрын барлық асабаларда күнделікті тойда жүргенін барлығын әлеуметтік желіге салып отыратын. Енді той бітті қазір. Енді шығып онда құйтырқы әрекеттері барып жатсыздар. Жарнама жөнінде. Біз енді елдің адамы болғандықтан Орал кішкентай қала. Жарнама деген ол атақ. Жарнама мысалы сен айтасың маған, мәке дейсің, автосервис ашып жатыр едім, сала шаш не дейсің, мен сенің ақша сұрамаймын ғой. Айтқан саған көршім бар, о да сөйтеді, бәрі қазір бір тірлік майнасып жатыр. Жаңадан бастап жатқанына сондықтан да олардың бәріне жарнама керек. А бұрыннан байып жаңағы шаруасын айналдырып алғандар, оларға керек емес жарнама. Жарнаманы жасап жатқан жаңағы осы қиыншылық жағдайда өздерін шаруа бастайыншы деген шауып жүргендер, оларға неге көмектеспеске? Біреулер ой сендік әйдедік жарнамадан ақша алып жатсың ғой деп, енді мынау мынаған шықтым ба деп жазып жатады. Олай емес, көршім, досым, құдам, інім, бауырым. Сол жарнаманың ертеңгі сапасына кім жауап береді? Халық алданып жатса ертең сізден көрмей ме, сіз жарнамалағаннан кейін біздер бар алдық деп. Көбінесе қарасаңыздар, мен жарнама жасаған затымның өзім алдыма алып жеп отырамын көбісін. Егер байқасаңыздар, менің жарнамамды қарасаңыздар, әлде өзім соның ішінде жүремін. Сондықтан алдансам бірінші өзім алданамын ғой енді. Сеніп барасың, бәрінікі бірдей ғой. Соны табардың бәрі бірдей, бәрі бір жерден алады. Тек қана бағасын біреу қосады, біреу алады, және сосын біреу өтімді, біреу өтімсіз, бірақ бәрінің сапасы бірдей көбісінің. Енді мынау қазір тойдың тоқтап тұрғанына 3-4 айдың көлемі болды ғой. Жалпы асабаларға қиындық түсіп жатыр ма қазір шынымен де? Қиындық түсіп жатқанда көбісі сол тойдың жаңағы той саласынан кетеміз бе әлде кетпейміз ме, әуре сарсаңға түсіп отыр да. Егер той саласынан кететін болса, әркімге жұмысын тауып кетеді ғой. Мына жерде жіпсіз байланып отыр. Халықта екіге бөлініп жатыр. Былай қарағанда система дейміз, үкімет система той саласын сындырып тастады ғой. Система қарсы жүру деген болмайды екен. Қарап отырсаң, қазір мына саясат сондай болды. Қазақтың дәстүрлі тойын сындыру керек болды, жою керек болды. Соны іске асырып жатыр. Кәдімгідей жоспарлы түрде. Ол да ана президенттен бастап төменге дейін жаңағы жазушым бар, жаңағы мұғалімім бар университеттің. Бәрі сол командасы, президенттің командасы сол той саласын жоқ қылуға жұмыстанып жатыр. Мына бүгінгі біздің пандемияға байланысты қазір мынау елімізде болып жатқан күні кеше бас инфекционист Динагүл Баешева айтты, мүлдем той топырды тоқтату керек деді. Оны іле шала саясаттанушы Орабек Өтеғұлов та еліміздегі тойдың 5 жылға мораторий қою керек деп іле шала соның артын жалғап кетті. 5 жылға дейін той тыйым салынатын болса сіздер қайтпексіздер? Енді біз қазірдің өзінде өзіміздің нанымызды тауып жатырмыз ғой, тірлігімізді. Сіздің қосымша жұмысыңыз бар, тек қана тойдың тірлігімен айналысып отырған асабалар.
Яғни жұмыссыз. Олар да адам баласы, олар да табады. Екі қолға бір жұмыс табады. Соның ішінде мына асабалардың көбі дейтін еті тірі пысық жігіттер ғой енді. Елдің алдына шығу үшін кәдімгідей пысық болу керек, кәдімгідей шапшан болу, ойы ұшқыр болу керек, адамға жоқсыту болу керек. Ондай адамдар далада қалмайды, табады. Ол бізде тұрған жоқ, тек қана асабаға байланысты емес қой. Тойға мысалы қазірдің өзінде 3-4 айда тоқтаған өзінде біздің өзіміздің микрорайоннан 3-4 салон красоты дейді ғой, сұлулық салон жабылып қалды. Өйткені майка, бетті әрлейтін, шашқа прищу жасайтын, тырна жасайтын ешкім жоқ, тойға бармаса ешкім жасамайды. Көйлектер көбісі банкротқа ұшырап жатыр, көйлек бутиктер ғой, кейін сатады, көбі банкротқа ұшырап тоқтап отыр. Өйткені ешкім тойға бармасын көйлек алмайды. Қазір ауылдың ана шатырда тойлар болып жатыр, бар жоқ қой кейбіреуіне. Тек прическа жоқ, олпы сол аяқта шлепка айдатып жоқ едік. Қыз келіншектерін тек қана құдаша шығар, бояны батын қалындық. Қалғандарды мен беттерінде жаңа бояу көрген жоқ, шыны керек бар ғой. Ол бір саласы, екінші жаңа студенттер жүрген нәпақасын тауып жүрген, олар да жаңа официант тауып жүрген. Фотограф, видеограф, бір тойда мысалы 50-60 адам, мысалы сен бір шілек қанышсың, 50-60 адам сен абсолют күнде жүреді жаңағы. Ол дейтін бүткі сала ғой кететін. Тіпті ол емес, қазір мына Қанат деген ағамыз бар, неде Фейсбукта. Сол кісінің жаңа зерттеу бойынша 60-70% самолетпен ұшып жүретіндер. Тойға ұшып жүреді екен жаңағы. Билеттер алатын бар ғой, поезд бәрі сол тойға барады, тойдан қайта жөңкіл жүргендердің бәрі жаңа. Сол той үшін. Ол не ағайынның ауызбіршілігі, араласуы. Мұхтар жаңа қазақтың бірлігі ғой енді той деген. Фейсбук деп қалдың. Фейсбук желісінде сен өзің өте белсендісің. Мына қазіргі кезеңге дейін, елімізде болып жатқан пандемияға дейін сен Фейсбук желісінде кез келген жерден түскі ас ішіп отырмын, анда келіп бара жатырмын, мынандай киім алып жатырмын деп барлығын салып отыратын тұғынсың. Сол кезде кейбір көрермендер ренжіп жазды. Біздер шерге ас таппай, кері киім таппай отырғанда бұлар тайраңдап, күнделікті не ішіп отырған әлеуметтік желіге салады деп. Осыған салмастан бұрын ойланып көрдіңіз бе? Осының артында осындай дау шығады ау деп. Оның ар жағында жақында скрытый реклама жатыр ғой. Жаңағы шақырады ғой. Келіп менің ресторанымнан түскі ас ішіп кет, жаңадан ашып жатыр едік. Әлде жаңағы келіп айтады, осындай осындай неде отыр екенсіз, бізді реклама жасап жіберші дейді. Бүткіл ресторанның, бүткіл бутиктерінің өзінің инстаграм парақшасы бар. Олар бізді қарап отырады ғой. Сондықтан келіп қалғанымды көреді де шауып келеді. Жаңағыдай адами тұрғыда сенен өтінеді. Сен тұрып алып шалғаймайсың ғой, көпшіліктің адамы боласың. Киносында скрытый реклама деді, кока-коланы қойып сол сияқты ғой. Сондай нәрсе оның жаңа, оны мен салам деп салмаймын. Маған өтінеді сосын салам. Ал оны көбісі түсінбейді. Сен мақтанып отырсың, сен бүйтіп отырсың, ешқандай мақтаныш ешнәрсе жоқ ол жерде. Жоқ, қарап отырсаң ол кісілердің айтуы дұрыс. Өйткені қазір бүгінгі біздің қоғамда кергі киім шерге ас таппай отырған адамдар бар. Енді біреудің жұмысы. Мүмкін сіздер білмейтін шығарсыздар тойдың ортасында жүріп. Жоқ, енді ол адамның өзінің мысалы саған келіп айтса сен оны өтінішін жерге тастасаң қалай болады мысалы? Біреу тамақ таба алмай тұр деп мен енді оған мен не кінәм бар мысалы? Ол үкімет кінәлі оған, менің түк кінәм жоқ. Ал мен салып отырсам да мен өзімді мақтанып көрсетіп тұрған жоқпын. Біреудің товарын жаңағы өзімнің құдамым ба, өзімнің досымым ба, соның өтінішін жерге тастамай істеп отырмын ғой. Асабалығыңыздың арқасында нәпақа тауып жүрмін дейсіз. Иә, асабалықтың арқасында сол. Асабалықтың, иә. Иә, осы асабалық деп отырмыз енді. Сіздің ойыңызша асабалар қазір асабаны топ-топқа бөліп бере аласыз ба қазір? Жоқ, бөле алмаймын. Асабалардың бәрі бірдей ғой. Жоқ, мен сізге бөліп берейін. Бұрын асабалар жырауын айтып, 90 ауыз сөздің тобықта түйін айтып, сүбелі сөзін айтып мәдениетті болған. Қазір сіз ренжімеңіз, біздің елде сайқымазақ асабалар көп. Оларға сұраныс та көбейіп жатыр. Осыған жауап беріңізші. Мен 2002-ден бері тойда жүрмін, да? 2002-ден бері тойда жүрмін. Сол кезде мені қара сөздің шебері деп шақырды. Өйткені біз қара түйін азаматымыз, сол жаңағы бес қасы жырлайды, мен сол кітаппен шықтық. Одан кейін бір кезең болды, әзіл әңгіме айт деп шақырды. Сен
ана рынокка карайсың го сураныс деген болот го сол багыт келип аткасы азыбызды айтып чыктык анекдот чыкты дейт го анекдотумузду айтып тек эстип билген жанагы келиштирип сол менде атым чыкты одан кийин келди де шоумен дегендер чыкты шоумен оганда жанагы өзүмдү менин өзүмдүн пародиялык жанр го мен мурунан өнөрдүн пародиялык жанрындамын мен пародия деген бирде бир точь в точь дейт го кайталоо го көрсөтүү мен сол псайдын образын алдым сураныс сол болду сол энди өзүң кәсипке айналышып жүрсөң жанагы сура нарктын сурамына карай сурамысына карай сен жанагыдай сол икемделесиң мен сол кара сөздө бар әзілінде бар сайық мазақтығы да бар бәрі сол жаңағы нарықтың несімен келатырмын ешқандай мен өзім бөлініп кеткен жоқпын мен жаңағы сол икемделіп келатырмын заманның ағымына қалай икемделіп келе жатырсың ал сен ананы істемесең сені шақырмайды өзіңіздің бір ұстанымыңыз жоқ па сонда қалай өзіміздің менде сен бір бағыт жоқ бағыт деген болмайды тойшы қауым бар және тойдың форматы бар қазір тойдың форматына қарай жаңағы той өткізесің келген тойшы қауым мәдениеттілік қара сөздің мәйегін жаңағы езген сондай бір сөздің жаңағы парқын білетін адамдар болса сол бағытты өткізесін әзіл әңгімемен өткізсе сол бағытты өткізесін жаңағыдай шоумен өткізетін болса сол тойшы қауымның ауанына ілесіп отырасың көңіл күйіне қазір тойшы қауымның көңіл күйіне қараймыз қандайды қажет етеді сондай өнерді көрсетеміз өйткені нарық сұранысқа қарай жоқ өйткені мәдениетсіз асаба деп неге айтып жатырмыз өйткені қазіргі тойларға барсаң мәдениетсіз ойындар алпыстағы адам шығарып онымен ойнату алпыстағы адам шығарып ойнатқанша ол алпыстағы адамнан патека алған дұрыс қой негізінен мысалы сен тойда тоймен сөйлесер алдында той иесімен кездеспейсің бе екі ай бұрын сол кезде ол сенің не істеп не қылатыны мысалы біздерді мысалы біліп отырады өйткені оншақты тойдан қарап саған бүткіл сценарийімізді біледі айтады балам сен мына әзіліңді айтпа өздері айтады иә мына ойынды ойнатпа өйткені менің ана кім бар үлкен ағам бар жаратпайды осындай ренжіп қалды алдында балам сен алдында бір жерде біреумен ойнап қалып едің сол әзіліңді айтпай ақ қойшы ойнамай ақ қойшы тіксініп қалады сондайдан деп сөйтіп алдын ала сен жұп жұмыр қылып береді сжатый сол сценарийдің ішінде тұрасың сен көрсет деген көрсетесің көрсетпе деген көрсетпейсің а соның ар жағында той иесіне әлде мынандай неге онда сіздің сыртыңыздан көбі сенің сценарийіңде жоқ сайқымазақ асаба дейді кімді сізді сайқымазақ деп айтатын шығар білмеймін сайқымазақ болып клоун болып жүрген жоқпыз ғой біз импровизациямен жүреміз осы тұрғыда айтып отырсыз өзіңіз асабаның қай тобына жатқызасыз қазір мен біреудікін жаттағанын шығармаймын менде пародия мен өзімнің өнерім біздің әлемдік жұлдыздың бүткіл әлем мойындаған соның өнерін мен көрсетіп тұрмын соның образымен оның өзі қырғын ақша оның жаңағы шашы мына шашқа жатыр ғой мынау өзі тұрады бүйтіп жөмеле болып оның өзі тұру үшін 3,5 миллион теңге ақша төлеу керек қарап отырсаң костюмінің өзін айтпай ақ қояйын және оның әрқайсы бағаларын айтпай ақ қояйын иә оны өзгеріп тұрады жаңағы осы тіпті той иелері жаңағы инстаграмнан қарап отырып мынандай костюм бүгін мына ресторанның оформлениесі мынандай сондай түсті костюм алып келді дейді қарады отыр енді қарап отыр ол сайқымазақтық емес ол сайқымазақтың ол сайқымазақтың білмеймін ол жақсы мұхтар мына тойдан кішкене былай қарай ауысайық айта береді ғой көре алмайтындар не айтпайды сайқымазақ деп шақырмайды сен қара төбенің азаматысың тойды жандырасың ешкімнің көңілін қалдырмайсың деп шақырады әлі күнге дейін ешкім айтып ештеңе деп көрген жоқ жақсы тойдан былай қарай ауысайық мына 2005 жылдар ғой деймін жымый деген театр болды кезінде 2002-ден бастап иә ол театрда өзіңіз бір белді актер болдыңыз сол театр не үшін жойылды қазір сол жігіттермен араласып тұрасыз ба және араласып тұрамын біреуі сен ғой енді ән айттың сол қасымызда жүрдің гастрольде солай емес пе керемет болдық жүрдік енді әрбір топ жаңағы шоу бизнесті көріп отырсың ғой бөлініп жатады кетіп жатады сол бәрінде бір проблема ғой сол келісе алмаушылық ақшаға келісе алмаушылықтан кетті ғой енді қолдайтын адам болған жоқ деген соны құрған нұралы деген мырзамен қазір хабарласып тұрасыз ба иә араласамын бәріміз татумыз бәріміз араласамыз жақан да соның ішінде ойнады отарғалиев бізден ойнап кетті ғой сол жерде қазір енді мойындай ма мойындамайтын шығар енді қазір ең бірінші актерлығын бізден бастады ғой
өзім ең бірінші тойға да шығарған өзім еді, бірақ қам мойындамайды енді. Сол театрда қазір қайтадан асаба боласың деп қолынан жетектеп тойға шығарып, сен асаба боласың, сен асаба боласың деп. Сол театрды құру қайтадан ойыңызда жоқ па қазір? Өйткені ол деген сол кездері халықтың сұранысына ие болған бірден бір театр болды біздің облыста. Өйткені біз дейтін әлеуметтік проблемаларды қозғадық сол кезде. Әлеуметтік проблемаларды қозғадық. Қысқаша қоғамда болып жатқан қиын жағдайларды қозғадық, сондықтан өтінді болды. Қазір оған күш қуат керек. Жоқ, қолға алмаймын. Ойыңызда жоқ? Жоқ. Жаңа әлеуметтік мәселе деп қалдыңыз. Сіз келеді дегеннен кейін мұхтарымызда сол Facebook парақшасын салдым деп айттым ғой. Сұрақтардың дені, енді қазір эфирін қоюға мен міндеттімін. Өйткені халықтың көбі осыны қой деп маған айтты. Былтырғы 9-шы маусымда өткен президент сайлауына оралайықшы. Сол кезде кандидат болып түскен. Кандидат болып түскен Әміржан Қосановты сіз штаб осында облыстағы штабтың жетекшісі болдыңыз. Сайлау бітті. Ертесі не болғанын білесіз өзіңізде. Ол кісінің халықты қалай алдап кеткенін. Осы сұраққа жауап беріңіз. Сіз сол кісінің солай болатынын білдіңіз бе алдын ала? Өйткені сіз осында штабтың жетекшісі болдыңыз. Біріншіден ондайды әрине білген жоқпыз. Кім ондай болады деп. Ондайға бастық бейсің ғой деп. Екіншіден біз енді әлеуметтік желіде біз дейтін өз басым жаңағы бүткіл жаңағы елдегі саясат, билікте қателіктер, халық пен биліктің арасында қарым-қатынас ашуға тудырып жатты ғой. Сол кезде бірден бір күш жаңағы қарсы тұрған сол болды ғой. Басқа формат жоқ болды. Емес пе? Ол жерде жалғыз мен жүрген жоқпын, саясаттың хабары жоқ. Саясаттың деген майын ішкен кәдімгі жілігін шағып, дос көшімдер жүрді ғой бастап, көшті бастап, дос көшім, Ренат Зайтов, бүткіл кәдімгі оппозицияның бәрі сол Қосановтың қасында жүрді ғой. Түсінесіз ба? Тіпті біз барып сол Алматыға барып кездескен кезде ол кәдімгідей сендіріп айтты мысалы. Одан кейін біз Оралға шақырып алдым ғой. Мен ана наблюдательдер болды ғой. Тәуелсіз менің қарауымда жаңағы бәрі бір жұмыс жасаймыз деп келген. Жаңағы наблюдательдер болды ғой. Сарапшылар. Сарапшылар жаңағы қарап отырсын. Сол клиенттерді мен сен тұр мен атайын деген жігіттер Оралдың кәдімгі ұлтшыл жаңағы жанашыр кәдімгі. Солардың алдына алып келдім. Ұлықпан Ахмедияров болды, Тамара Ислам, Асқар Шайғұмаров, нағыз нелер ғой енді өздерің білесіңдер ғой, оппозициялар. Солардың қақ алдына келдім. Сол бәріміз тұрған кезде бәріміз сендірді ғой ол. Ертең тек өзім тұрамын. Егерде болмаса қастарынан шығамын, қысылмаңдар деп ант суын ішті ғой жалғыз мен. Мысалы сондай кәдімгідей саясатты деп нан қылып жүргендердің бәрі сенді ғой жалғыз мен емес. Оралға алып келдім алдын қағалы. Мен солармен бірге мен де сендім. Енді мен сөйтіп айтып тұрған адамға қалай сенбейсің? Өйткені сіз әлеуметтік желіге салып жүрдіңіз, сіздің оқырмандарыңыз көп қой енді. Сіз халық одан гөрі сізге сенді. Мына облыстағы, республиканы айтпай қой, облыстағы өзіміздегі сізге сенді. Сіздің артыңыздан жүрді барлығы. Содан кейін бәрі-бәрі маған істеп қалды. Сізге өкпе ренішін келіп бетіңізге айтқан адамдар болды ма? Өкпе ренішті бетіме жаңағы наблюдательдер ғой жаңағы, бірақ олар айтқанда неғылып айтады, өздері көрді, бәрі көрді, бәрі менің жаңағы орнымда бәрі болды ғой. Өйткені жаңағы осындай әңгіме болмасын деп жаңағы күмәндіктер сейілсін деп ол жаңағы түсіп жатқан кездің өзінде неше түрлі интернетте кетіп жатыр ғой. Сосын біз шақырдық қой, кел бізге, бізге сен қайт, бізде күмәндік көп деп кездесті ғой. Бізбен келіп кездесіп сендіріп кетті ғой. Сондықтан да олар ештеңе жоқ, қасында жүргендердің бәрі бірге алданды. Сіз не үшін ол адамды қолдауға бел буындыңыз? Өйткені мен жандем соны қалады. Өйткені осы мына жасап жатқан мына саясат үкіметтің соған қарсы болдық. Басқа күш болған жоқ қой енді. Өйткені ақ қарасын білмеймін, әзіл шығар мүмкін. Қосанов президент болатын болса Мұхтарды мәдениет министрі етіп қоямын деп айттырып, Мұхтар сол үшін келіскен деп айтты. Ол енді іш ұйықтаса да адам ойына келмейтін нәрсе ғой енді. Мен қайда періште алтын көрсе жолдан таяп деп мүмкін сол елестеп көз алдыңызға. Мен енді қарапайым қызметкер, екі ортада қандай не бар, мысалы не бар ма, ол даже болдыртпайды ғой айналасында. Мен оның қасында шай ішіп
ашып күнде жүргендер, оның қасында министр өзі таңдап алған шығар. Бізде бер жағында ол министр емес, бұл жерде де жаңа елдің жағдайы кішкене бір күшті бір септігіз дейсің. Ол ұлтты айтты, тілді айтты, дінді айтты ғой. Кәдімгі әр ұлтжандық қазақтың жүрегіне тиетін проблеманы қозғап, соны шешіп берем деді ғой. Біз соған ілестік қой. Енді Ренат айтыптыр, нағыз ақынлер соны көтеріп жүрген. Дос көшім жердің дауын айтып, жер берілмесін. Ол міне кәдімгідей арендаға берілмеу керек деп сол кәдімгі проблемаларды қозғады ғой. Енді сондай тұлғалар тұрды ғой енді. Сол кезде ана 2016 жер дауы қозғалған кезде Дос көшім ең бірінші кәдімгі белгілі шарықтан сол кісі ғой. Сол кісінің сөзін, сол кісінің несіне риза болып мен өз басым сол Дос көшімге ілестім шыны керек. Негізінен дейсіз. Иә. Жалпы айтқанда өзіңіз де алданғандардың бірісіз. Енді ол енді бесенеден белгілі ғой енді. Үйтетін болса мына Лұқпан Ахмедияров та жоқ, неге жазбай ма? Пайдаланып осы сізді алдаған көрермендеріңізге кешірім сұрай аласыз ба? Мен алдап мен кешірім, мен алдаған жоқпын, мен кешірім сұрамаймын. И мен алдаған жоқпын. Атыңыздан жүрді ғой өйткені халық. Неге мен менің атымнан жүрді? Біздер дейтін сол неге халыққа қызмет етеміз деп шауып жүрдік. Мен бір кешірім сұрайтындай мен бір жерге барып қон жиып отырып алдым ба? Мен өзім вообще қайта қиындық сондай мораль шаршап кеттім ана жерде бар ғой қиындықтан. Сондықтан да мен ешқандай кінәм жоқ бұл жерде. Алданғанымыз рас, иә, алдандық. Мен сосының көбі соқсап диванда жатқан жоқпын. Көп достары бар ғой, дос деп жүрген жігіттердің көбі. Біреуі не миығына шықты, не миығына да шыққан жоқ. Ой, мынау клоун, анау жаңағы өздерінікін қояды. Ешқандай қозғалған жоқ. Отырды, дымды істемей тіпті. Сонда бір азаматтық бір позициясын білдіре алмады. Ал мен басымды бәйге тіктім. Құласам нардан құларын. Осыдан таяқ жедіңіз және, иә? Таяқ жесем жерім күмәндік болады ғой, бірақ та енді елдің басында осындай не болып жатқандығын, может, бұда бір осы көтерілетін кеш шығар. Кезінде мына Мұнайдар Балмолдалар бүткіл денсаулығын сарп етіп осы казачоктардан осы Орал қаласын алып қалды ғой, тіпті Орал емес Қазақстанды алып қалды ғой мысалы. Мұнайдар ағаларымыз. А сол кезде елдің мүддесін сатып кеткендер қазір ел басқарып отыр. А сол ел үшін бас тіккендер жүр. Ауру мысалы қарап отырсаң. Жақсы. Мұхтар мырза. Ешнәрсе өзгерген жоқ қой сол кезде. Сіз билік басына келсеңіз, бүгінгі биліктен нені алып мені қосар едіңіз? Мен ондайды ойланған жоқпын. Мен өзім билік басына келемін деген ой жоқ, сондықтан мұндай жауап беремін. Маған мен айтарым, коррупция, жемқорлық деген ол тоқтамайтын нәрсе. Бәрі сондай жейді ғой. Бәкі 50 жыл дейді ғой енді мынау поколениесі. Сондықтан ол біздің кезімізде сол жеп қалатын шығар. Менің ойлататын жаңағы қазақтың тілі, діні, ділі, дәстүр болды. Мынау той деп шырылдап отқан ар жағында қазақтың салт дәстүрі тұр ғой. Дәстүрі. Өйткені қазақтың сан ғасырлардан келе жатқан дәстүрі тойда іске асады. А соған қазіргі жастар мысалы исарап деген шығарып алған. Исарап дейді ғой, исарап. Ойбай жаңағы сүйрейді мысалы көп жастардың көбі қазір шетелде жасаған жақсы көреді. Узкий круг өзінің достары бар. Ағайын туған жолатпайды, оған ағайын туған керек емес. Тойдан үйленуден той керек емес дейді көбі. А қазір қараңыз, Америкада ешкім үйленбейді, Россияда да ешкім сожитель болып тұрады, ешкім семья құрмайды ешкім. Әрбірден кейін еркек пен еркек қосылып, жаңа әйел мен әйел қосылып, тіпті семьяның үйленудің жаңа институты кетіп барады ғой. Бұлар сол материалдық құндылықты ойлайын деп жүрген кезде енді рухани құнсыздыққа ұшырайтын шығар мына түрмен. Соған келе жатыр ғой. Өйткені ағайынын қашу, ағайынды көруден қашу деген ол білмеймін. Мысалы өз басым той жаса, шама шарқынша жаса. Неге сен 200 адам жасайсың? Жасама, мен өз басым үйленген кезде 90 адам шақырдым. Машина астында досымның машинасына отырғызып алып келдім. Шама шарқынша тойын сол жаса, солай жаса. Рахмет, Мұхтар мырза. Бірақ дәстүрден қашпау керек қой, салт дәстүрден. Мұхтар мырза, енді эфиріміз тамамдай келе, мынаны айтып өтіңізші. Адами құндылық деп, сіздің ойыңызша адами құндылық дегеніміз не ол? Адами құндылық адамға деген бір адамның көңіліне қарау. Адамның көңілі бір атын насыбайдан қалады дейді ғой. Біздің қазақ көңілшекпіз, осы ол жақсы нәрсе. Адам көңілге қараудың ар жағында имандылық тұр да. Имандылық. Өз өзін сабырлық тұр жаңа. Өз өзін ұстауы тұр. Көп нәрсе тұр. Ендеше мынау келгеніңізге тағы да алғысымызды білдіре отырып, біздің ТДК 42 телеарнасына деген ашық әңгіме бағдарламасына деген өзіңіздің
айтар ой тілегіңіз болса? Тілек сол, осы қалыптан танбаңыздар. Ешкімнің биліктің көліне қарамаңыздар. Көбіне елдің қазіргі болатқан өте сондай бір қиын мәселелер, ұшыққан мәселелер туындап жатқан соны басында соны қозғап отырыңыздар көбірек. Көп нәрсе айтылмай қалды мысалы. Мысалы біздің асабалардың айтқысы келген той туралы мәселе де көп ашылмай қалды сонда. Сізге де келгеніңізге рахмет. Міне, құрметті телекөрермендер, бізге берілген уақыт осымен тамам. Келесі хабарымызда жүздескенше аман сау болайық.